Астанада аялдамада тұрған адамдарды көлік соқты. Қалалық полиция департаменті берген мәлімет бойынша оқиға сағат 8:31-де болған. Mercedes-Benz автокөлігі жолақ ауыстырар кезде өз бетмен кетіп бара жатқан Mazda көлігіне апат жағдайын туындатқан. Салдарынан Mazda көлігінің жүргізушісі тізгінге ие бола алмай қалып, аялдамаға соғылған. Жол-көлік оқиғасы салдарынан зардап шеккен тұрғындар медициналық мекемеге жеткізілді. Қазір оқиғаның анық-қанығы зерделеніп жатыр.